бүгінгі қазақ антропологиясындағы негізгі оның жетістігі соңғы 4000 жыл ішіндегі қазақ антропологиясының көне заманы бар бүгінгі замандағының арасындағы генетикалық байланыстарды айғақталды. Сонымен қатар енді келешекте не істеуіміз керек? Келешекте бүгінгі қазақ халқының генетикалық құрылымын көне замандағы заманнан қорған обалардың табылған адам сүйектерінің құрғақ сүйектер арқылы генетикалық құрылымдарын тексеріп арасына байланыс жасау. Енді кейбір осының зерттелген ерекшеліктерге қарағанда мына түрік әлемінің генетикалық құрылымы өте көне заманда пайда болғаны айғақ болып келе жатыр. Сондықтан көптеген мәдениет болсын, ескерткіштер болсын, соның көбі осы Шығыс Азияда, Кіндік Азияда пайда болған, оның басқа қарай бет алғандығы кейбір шетел мақалаларында осыны айғақтап жазып келе жатыр. Ол лайым сол шындыққа ұласса, біздің тарихымыздың көнелігі бұдан да тереңге баратыны айғақ болып тұр.